Қартайғанда денсаулық жақсы болу үшін не істеу керек? Адамның қалай қартаятыны өмір сүру салтымен тікелей байланысты. Ұзақ өмір сүргісі келетін адамдар ең алдымен дұрыс тамақтану, таңертең ерте тұрып уақытылы ұйықтау, таза ауада серуендеу, көбірек қимылдау керек. Қазір жастар да, егде жастағылар да кеңседе отырып жұмыс істейді. Бұл физикалық денсаулық үшін аса зиян. Әйгілі ойшыл Аристотель дене қозғалмаса өлгені деп айтқан екен. Сондықтан қимыл қозғалыс, спорт ұзақ өмір сүрудің бірінші кілті. Екіншіден, таза ауада және салқын бөлмеде ұйықтау. Үшіншіден, күйзеліске бой алдырмай, көңілді жүруге тырысу, қуанатын себеп іздеу, күлімсіреу. Ол да зат алмасу процесін жақсартуға көмегін тигізеді. Төртіншіден, дұрыс тамақтану. Денсаулықты дәрі-дәрмексіз қалай жақсартуға болады? Ол үшін дәріні салауатты өмір салтын ұстануға алмастыруға болады. Ол шылым шегу, ішімдік ішу секілді зиянды әдеттерден аулақ болу, ұйқыны дұрыстау, құнарлы тамақпен дәрумен ішу, күнделікті кем дегенде шынықтыруға 30 минут уақыт бөлу керек. Қазір экологияның нашарлығына қарамастан, қаланың сыртында ауасы таза жерлерді табуға болады. Адамның қартаюы күрделі құбылыс. Ғалымдар қазір ұзақ өмір сүрудің қыр-сырын зерттеп жатыр. Геронтология ғылымының өзі ұзақ жасаудың құпиясын ашумен айналысады. 50 жастан асқаннан кейін ағзаға көмектесу үшін А, Е, Д, С дәрумендерін ішу қажет. Емхана науқастарының диагнозына талдау жасайтын болса, темір тапшылығы себебінен анемияның жиі кездесетінін көруге болады. Сол себепті осы диагноз қойылған ата-әжелерімізге калий, магний, кальций секілді микроэлементтер аса қажет. Ал сіз қажет мөлшерін дәрігерден біліп алуыңызға болады. Үлкен кісілердің тамақ рационы қандай болғаны жөн? Қан айналымын баяулатып, жүрек ауруларын асқындыратындықтан қандағы холестерин деңгейін жиі тексеріп тұру қажет. Сонымен қатар, жауыр болса да қандағы қант мөлшерін бақылау аса маңызды. Өйткені глюкозаның көп болуы қант диабетіне шалдықтырады. Трансмайлар қосылған тамақтар ағза үшін зиян болғандықтан орнына балықты аптасына 2 рет қуырмай буға пісіріп жеуге болады. Қазақ халқы ет тағамдарын ертеден тұтынып келе жатқандықтан ағзамыз оны жақсы сіңіреді, яғни ет пен саумал қашанда пайдалы. Үлкен кісілердің ағзасы тез құрғайтындықтан суды көбірек ішу қажет. Ең бастысы дұрыс тамақтану дегеннің тойып ішу еместігін ұмытпау. Бұдан өзге, қарт кісілерге иммунитетін көтеруге С, Д дәрумендері мен күн сәулесі көп көмектеседі. Әдетте қарттық келумен бойдан күш қуат таяды. Көз жанардың да қуаты қашады. Аяқ қолдан да әл кетеді. Таңертең сау жүріп, кешке маза қаша бастайды. Бұл да өмірдің заңы. Ең жаманы, есін білмей, ақылын жоғалтып алу шығар. Десе де, қартайса да бойында қуаты бар қарияларымызды көреміз. Бұндай жастағы денсаулықтың құпиясы неде? Әрине, бұның құпиясы 12 мүшені жастық шақта сақтау, күту және де жақсылығын қартайғанда көру. Сізге де әдемі қартаю бұйырсын. Видеоны соңына дейін көргеніңізге рахмет. Видео пайдалы болса, тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыз. Деніңіз сау болсын.